Алматыда мобильный алушылар. Бүгүнкү биздин 3-чү тахырыбыз мемлекеттик башкаруунун максаттары менен функциялары. Жалпы алдыңкы сабактагы биз саясий режимдерди, саясий мемлекеттердин түрлөрүн билгенибизге байланыштуу бул жерде келесі сұрақтарды қарастырамыз. Бул мемлекет башкаруудагы максатты тужурумдоо механизми және де мемлекеттик башкаруудагы максаттарды калыпташтыруу көздөрү. Мемлекеттик басқару мақсаттарының құқықтық бекітілу формалары, мемлекеттік басқарудың тәжірибе бағыттылығы. Және де осы мемлекет басқарудағы мақсаттарды болжай білеміз. Мемлекеттік басқарудың тиімді жүйесін қалыптастыру мақсатында мемлекеттік басқару жүйесін дамытудың бірыңғай саясатын қалыптастыруды қамтамасыз ету, мемлекеттік аппарат қызметінің кәсібилігін және тиімділігін арттыруды қамтамасыз ету, мемлекеттік органдардың қызметін халыққа сапалы, мемлекеттік қызметтерді ұсынуға бағдарлау, мемлекеттік аппарат қызметінің айқындылығы мен ашықтығын қамтамасыз ету қажет болып табылады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік басқару жүйесін жаңғырту тұжырымдамасын бұдан әрі тұжырымдама деп айта береміз, іске асыру бұл Қазақстан Республикасының мемлекеттік басқару жүйесін жетілдіру саласындағы қоғамның қажеттіліктерін, жеке және заңды тұлғалардың құқықтарын, бостандықтарын мен заңды мүдделерін қанағаттандыру деңгейін арттыруға бағытталған бірыңғай сындарлы саясат жүргізуді қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін тиімді жүйе құру болып табылады. Мемлекеттік басқарудың жалпы реформасын біз тәуелсіздік алған сәттен бастап Қазақстанда жүргізілетін мемлекеттік басқару реформасын шартты түрде біз кезеңдерге бөліп қарастырсақ болады. Ол бастап кезеңде 1991 жылдан бастап 94 жылға дейін, 1994 жылдан 97 жылға дейін және де осы 2008 жылдан бастап біз республиканың жаңа бюджет кодексі күшке енгізілгеніне байланысты содан бері жаңа реформа жүйесінде мемлекеттік басқару жүргізіліп келеді деп айтсақ болады. Мемлекеттік басқарудың тиімді жүйесін қалыптастыру мақсатында 2010 жылдан бастап, барлық мемлекеттік органдардың стратегиялық жоспарларын іске асыру жүзеге аса бастады. 2008-2010 жылдардағы арналған электрондық үкіметті дамыту бағдарламасы бекітілгеннен бері қазіргі замандағы электрондық үкімет шеңберінде жүргізіліп келе жатқан жұмыс нәтижелері, ол электронды қызметтердің даму кезеңдері белсенді іске асыру кезеңінде жұмыс атқарып келеді. Ол азаматтарға мемлекеттік анықтамалар, құжаттарды электрондық түрде алуға ғана емес, сонымен қатар төлемдер жүргізуге де мүмкіндік беріп келеді. Электрондық үкімет инфрақұрылымының негізінде компоненттер құрылған және қазір жұмыс істеп келеді. Әр түрлі мемлекеттік органдар көрсетілген аса маңызды мемлекет қызметтерінің кешенін азаматтар алатын халыққа қызмет көрсету орталығының ақпараттық желілері қазір жұмыс істеп отыр деп айтамыз. Ал мемлекеттік басқару мақсаттарының құқықтық бекітілу формалары ол осы заманға тиімді мемлекеттік қызметті және мемлекеттік басқару құрылымын ел президентінің Қазақстан 2030 барлық қазақстандықтардың өсіп өркендеуі, қауіпсіздігі және әл-ауқатын артуы атты Қазақстан халқына жолдауында 20 жылға дейінгі біздің стратегиялық даму жоспарымыздың шешуші міндет ретінде айқындалып өткен болатын. Мемлекеттік басқарудың тиімді жүйесін қалыптастыру мақсатында мемлекеттік басқару жүйесін дамытудың бірыңғай саясатын қалыптастыруды қажет етіп отыр. Ол мемлекеттік ақпарат қызметінің кәсібилігін және тиімділігін арттыруды қамтамасыз ету, мемлекеттік органдардың қызметін халыққа сапалы мемлекет қызметін ұсынуға бағдарлау, мемлекеттік аппарат қызметінің айқындылығы мен ашықтығын қамтамасыз ету қажет деп біз қазір жұмыс атқарып келеміз. Қазақстан Республикасы мемлекеттік басқару жүйесін жаңғырту тұжырымдамасын бұл қазіргі жеке де заңды тұлғалардың құқықтарын, бостандықтары және заңды мүдделерін қанағаттандыру деңгейін арттыруға жалпы бағытталған бірыңғай сындарлы саясат жүргізуді қамтамасыз етуге мүмкіндік беріп отырған осы тұжырымдама деп есептесек болады. Қазақстан 2030 стратегиясы
Bu 33 yılga arnalgan ulttuk kaupsizdikti saktau, ışkı sayasi turaktılıq, ekonomikalı ösü, alumettik meseleler, energetika resurslarını paydalanu, infrakurulumdu damıtu, jane kasbi memleket kuru bolıp tabladı. Ulttuk kaupsizdik bu adamzat damın bükül tarihi tajırbesi, memleketin alğa basuı, turaktı ösü, en mağazı meselelerin biri bolıp tabladı. Аумақтық тұтастығымызды қамтамасыз ету үшін және көрші елдермен берікте достық қарым-қатынаста болуға тиіспіз деп көрсетіліп, осы жерде алдыменен өз ішкі әскери күшімізді құру, барлық қазақстандықтар бойында отаншылық сезім мен елге деген сүйіспеншілікті дамыту қажеттілігі бұл біздің жалпы ұлттық қауіпсіздігімізді құрайды. Халық пен мемлекет арасындағы түсіністік болғаны керек. Жалпы жерімізде, қазынамызда жеткілікті, ал дәулетті өз еңбегімізбен еселей беруіміз керек. Сол арқылы Орталық Азия мемлекеттерімізбен интеграциялық процестерді күшейтіп, таяу және орта шығыс елдермен достық байланыста біз нығайтып отыруымыз керек. Қазақстандық барлық азаматтардың отаншылдық сезімі және өз еліне деген сүйіспеншілігі бұл жерде болу керек. Өйткені қауіпсіздік ел тұтастығы мәселелерінде қазақстандықтар өте қырағы болуға тиіс. Бұл демографиялық көші-қон саясатын шығаруға тиіс, сондықтан да мемлекеттік қауіпсіздік мәселе ең елеулі мәселе болып тұр. Ішкі саяси тұрақтылық пен қоғам топтасуын дегенді түсінетін болсақ, бұл біріншіде көпшілік азаматтығымызды дамытуға кепілдік беру, барлық этникалық топтар құқықтарын тең болуын қамтамасыз ету, мұның дәлелі ретінде Қазақстан халықтарының жалпы ассамблеясы құрылып отыр. Бұл басқа ұлт өкілдеріне барлық еркіндіктер берілгенін айғақтайтын ассамблея. Бұл адамдар арасында қарым-қатынас, коммуникациялық байланыстардың барлық нысандарын дамыту, әрлі конфессиялар әртүрлі арасындағы өзара құрметті нығайту бойынша жүргізілетін жұмыс деп білсек болады. Оның мәселелері біздің тәуелсіз Қазақстанда шешіліп, стратегиялық тұрғыдан экономикалық ілгерілеу арқылы ары қарай шешіп келеміз деп айтамыз. Ал бұл жердегі экономикалық өлеге келетін болсақ, шетел инвестицияларының деңгейі біздегі жоғары, дамыған нақты экономикаға негізделген экономикалық өсу біз саналы жігерлі халық ретінде бұл Қазақстан азаматтарын тез арада нақты экономика тез бейімделуінің арқасында Азия барысына жалпы осы стратегия бойынша айналып Азия барысына айналу қажет деп айтып өткен. Жалпы осы стратегияда біз әл-ауқаттың арттыруы, Қазақстан азаматтарының денсаулығын, білімін, әл-ауқатының арттыруы бұл салауатты өмір сүру, дене тәрбиесі, тазалық, санитария ережелерін насихаттау, нашақорлыққа, наркобизнеске қарсы күрес, темекі мен алкоголь тұтынуды қысқарту, және де ана мен бала денсаулығын жақсарту, қоршаған орта экологиясын жақсарту, және де осындай бізде сол кездегі 100 мектеп 100 аурухана деген бағдарлама бойынша және 12 жылдық білім беруге өту, Астана қаласындағы бізде кардиология орталықтары мен семейдегі онкология аурулар демді орталықтарын барлығы да салынып бітті десек болады. Жалпы энергетика ресурстарында бұл жерде Қазақстан еліміздің білетінде табиғи ресурстар, оның ішіндегі энергетика ресурстарға өте бай, оған ие болып қана қоймай, оны ұстата білу керек. Онда халықаралық технологиялар, ноу-хау, технопарктер, кластерлер ұйымдастыру, ірі капиталдар тарту арқылы ұзақ мерзімді әріптестікке біз барып, мұнай және газды экспорттау, сыртқы сауданы дамыту, энергетикалық инфрақұрылымды құру, осының барлығы де біз болашақ ұрпақ үшін дамытып отырмыз керек. Жалпы біздегі инфрақұрылым мен көлік байланыста адамға абырой әперетін үш жаңағыдай істі айтып өтсек болады. Ол құмда қазылған құдық, өзенге салынған көпір, жол жағасында отырғызылған саялы ағаш. Олар ұлттық экономикаларымыз
экономикамызды да шоғырландырып, аймақтық ауқымын кеңейте отырып, әлемдік экономикалық байланыстарды нығайтып отырады. Сыртқы сауда және байланысы бар ел ғана дамиды деп айтып өткенде, оның тарих та көрсетіп отыр, әсіресе темір жол дамыту, сонымен қатар байланыс желілеріне келет болса, олар қандай деңгейде де екен күнделікті өмірден байқап, ол мысалы қазіргі интернет, факс, ақпарат көздері, теледидар, тағы да басқалар, осыған байланысты біздегі негізгі міндеттер орындалып келеді. Ал ел қамын ойлайтын ықшам әрі кәсіп қой үкімет құру, ол бізде жүзеге асып келеді деп айтсақ болады. Әлемдік экономикаға ену бұл ел экономикасының жалпы сапалық сепілісі болып табылады. Біріншіде табиғат ресурстарын ашық пайдалану, қаржы және іскерлік өңірлерді құру, халықаралық стандарттарға сай оқу орындарын құру, сауда маркасымен қорғалатын тауарлар өндірісі, экспорттық, импорттық кредиттерді дамыту, біріккен сауда ұйымына халықаралық рыноктарға кіру, бәсекеге қабілетті тауарлар мен қызметтер өндіру, халықаралық экономикаға кіру және де индустрияны дамыту жалпы ел экономикамыздың былайша айтқанда дамуы болып табылады. Жалпы мемлекеттік басқарудың тәжірибелік бағыттылығы бұл мемлекет басқару функцияларын мемлекеттік қоғамдық функциялармен тығыз байланыстылығын және де соңғыларын жүзеге асыру тәсілдерін бейнелеп отырады. Егер мемлекеттің қоғамдық функциялары оның қоғам табиғатымен рөлін ашатын болса, мемлекеттік басқару функциялар мемлекет пен қоғамдық функцияларды қалай, қандай тәсілдермен, қоғаммен қандай ара байланыстар процесін жүзеге асырылатындығын көрсетіп отырады. Мемлекеттік басқару функциялары мемлекеттік біртұтас басқару субъектісі ретінде ғана ара байланыстарын ашып, оларға сипаттама береді. Бұл функциялардың әрбір мемлекет органдары иерархиясынан өтетін басқару әсерінің белгілі бір түрі ретінде көрініп, жалпы типтік болып табылады. Сондықтан да мемлекеттік құрылымда, мемлекет басқару функцияларында белгілі дифференциация түрлі мемлекеттік органдардың, олардың звенолары мен жүйеліктерінің басқару функцияларына бөліну мен таралу болып табылады. Мемлекеттік басқару функцияларының топтастырылуы бұл біріншіден ішкі мемлекеттік басқару жүйесінің ішкі басқарылуы. Екіншіде бұл сыртқы мемлекеттік органдардың қоғамдық процестерге басқарылатын объектілерге тура әсерлерін бейнелейді. Сыртқы функцияларды мемлекеттік басқарудың негізгі мәні мен мазмұны оның қоғамдық жаралуы топтастырады. Сонымен қатар біздің мақсатымыз бұл сана сезімнің жемісі болып табылады. Мақсаттың мұндай екі жақтылығын мәні келесіде. Бұл объективтік негіз және идеалдық көріністер. Әрбір мақсатта олардың бір-бірімен түрлі ара қатынаста болатындығын көрсетілу. Көбінесе мақсатта субъективтік фактор алға шығып отырады. Өйткені мақсатты ойды шығаруға жалпы жеңіл болады. Ал мемлекеттік басқаруда келетін болсақ, мұндай мақсат бір жағынан қоғамға, екінші жағынан мемлекеттік билікке тіреліп отырады, соларға қатысты болады. Соған байланысты басқарудың мақсаттары бұл басқарудағы қоғамдық сұраныстар мен мүдделерді нақты қанағаттандыруға бағытталған басқару шешімдері мен әрекеттерін әзірлеу және тәжірибеде жүзеге асырумен байланысты мақсаттар. Ал екінші жағынан мемлекеттік басқарудың мақсатын белгілеу өте қиын интеллектуалдық процесс, сондықтан да бұл процесті қалыптастырып тұратын жағдайларды жалпы білу керек. Бұл жердегі стратегиялық мақсат жалпы ол міндетті түрде қоғам даму және өзгерумен байланыстырылады. Стратегиялық мақсаттар ашылып, оперативтік мақсаттардан туындайды. Ол оперативтік мақсат бұл стратегиялық мақсатқа жету үшін істелетін түрлі әрекеттердің блоктары болып табылады. Оперативтік мақсаттар тактикалық мақсаттарға бөлінеді. Тактикалық мақсат бұл стратегиялық пен оперативтік мақсатқа жеткізілетін күнделікті және нақты әрекеттер болып табылады. Ал мемлекеттік басқарудың мақсаттары қоғамдық мүдделер мен мұқтаждарына сәйкес болуы қажет. Өйткені мемлекеттік басқарудың мақсаттарының пайда болуы бұл белгілеген қоғамдың жаңа бастаулар болып табылады.
объективтік түрде төменнен жоғарыға көтеріледі мақсат және де адамдардың мүдделері мен мұқтаждарына пайда болады. Өйткені әрбір мемлекет мақсаты өзінің халқының материалдық және рухани дамуына мүмкіншілік туғызады. Міне сондықтан да мемлекет басқарудың мақсаттарын қалыптастыру үшін қоғамдағы объективтік және оның ішіндегі жағдайларды зерттеу керек және субъективтік факторлар мүмкіншіліктері мен күштерін белгілеу қажет. Нақты басқарылатын объектілердің мүдделерін мұқтаждарын біліп, оларға керекті басқару ықпалды белгілеу және мемлекеттік басқару потенциалына баға беру қажет. Міне осыларға байланысты біздегі функциялардың белгілері орын алады. Бұл жердегі мемлекеттік қызметтегі маңыздылау бағыттарын ұқсастық аспектілерін нақтылы аядағы жиынтығы, қоғам өмірі маңыздағы аясындағы мемлекеттік қалыптасқан тұрақты пәндік линиясы, жалпы өзінің функциясын іске асыруда мемлекеттік биліктің мәжбүрлеу әдісі және қоғамдық қатынастардағы субъектілерге ықпал етудің әртүрлі жолдарын пайдаланады. Мемлекеттің функциясы жеткілікті түрде заңда белгіленген. Мемлекеттің негізгі және негізгі міндеті мен мақсаты берілген кезеңде орындалу керек. Олар мемлекеттің әртүрлі көп жоспарлы қызметіндегі бір жағы және мемлекеттің функциясын тоғысып отырады. Мемлекет функциясының түрлеріне келетін болсақ, әртүрлі негізде олар жүзеге асады. Олар әрекет ету ұзақтығына байланысты, маңыздылығына байланысты және де қоғамдық өмірдің сай-саласына жүргізілуіне байланысты бөлініп отырады. Енді жалпы мемлекеттің функциялары біздің мақсатымызға келіп тіреледі. Ол жерде біздің мақсатымыз орындалады, ол функцияларды орындағандықтан. Және де біз ол мақсат арқылы біз әлемдік экономикаға ену және ел экономикасының сапалық серпілісін қамтамасыз етеміз. Мына жерде көріп отқандағыдай біздегі әлемдік экономикаға ену бойынша біз осындай қызметтерді атқаруымыз керек. Иә, осыған байланысты біздегі қорытындылап соған байланысты сұрақтарымыз ол шешімдерді әзірлеу, шешімдерді іске асыру дегенімізді білу. Сонымен қатар басқарушы шешімдерді қалай қолданасыңдар және шешімдерді жасаушылар кімдер деген сұрақтарға келесі сабақта дайындалып келулеріңізді сұраймыз. Бүгінгі сабағымызды осымен аяқтаймыз. Хош сау болыңыздар. Келесі кездескенше.